мемлекетіміздің мықты болу үшін халқымыздың жақсы болатын жағдай екеніне түсінікті халыққа жеткізу керек. Ал енді оның бер жағында осыны насихаттай отырып, ертең халқымыздың сайлауға бір кісідей қатысуын, өйткені сайлауда толық қатыса отырып, біз мықтылығымызды, өзіміздің келешегімізді, болашағымызды ұрпаққа деген дайындайтын, соны жасайтын азаматтар екеніміз сезінуіміз керек. Нұр Отан партиясының өткен съезіне де делегат болып қатысқанбыз. Астанаға барып, жолы онлайн түрінде өтті форматында. Өткен съездегі партия төрағасы елбасының айтқан барлық міндеттері орындалды. Бұл жолы сайлауалды бағдарламасы да өте ұнады. 216 жоба өңірлерге байланысты, өңірлердің ерекшелігіне байланысты өте нақтылы. Ол съезде шын бір өте қиын жағдайда өтіп отыр, мына коронавирусқа байланысты онлайн режимде өтті, бірақ енді өте мағыналы, мәнді өтті деп айтсақ болады. Өз елбасы, Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзі бастап, жаңа съездің жұмысын